Жамбылда жыл сайын 20 мыңнан аса адам өткір респираторлы вирустық инфекциялардан зардап шегеді. Оның 130-ын астамы тұмауға ұшырайды. Бұл тұмаудың белең алатын кезеңі қазан айынан басталып, қарашаға дейін жалғасатын жылдағы жағдай. Биыл ше. Емханалар жұқпалы ауруға ұшыраған науқастарды қабылдауға және емдеуге қаншалықты дайын? Өңірлік емдеу мекемелері керекті дәрі-дәрмекпен толықтай қамтылған ба? Телеарна тілшісі анықтап көрді. Бірер уақыттан соң күн суытып ызғар басталғанда тұмаудың жаңа маусымы басталмақ. Әрбір адам бұл аурудан өзінше қорғанады. Дегенмен дәрігерлер мен ғалымдар эпидемиямен күресудің ең тиімді тәсілі ретінде екпені ұсынады. Облыста барлық медициналық ұйымдар жұқпалы респираторлық вирустық инфекциялық ауруға шалдыққан науқастарды қабылдауға дайын екен. Керекті дәрі-дәрмектің де дайындығы 100% құрауда деп ақпар берді ақ халаттылар. Қазірдің өзінде емханаларда тұмауға қарсы екпені салдыру науқаны басталып та кеткен. Былтырдан бері тұмауға қарсы екпе жасадық, балаларым өте жақсы ауырмады, балаларыма жеңіл өтті. Жолдасым келді, екі қызыма, бір балам бәрімізге салып берді. Ағымдағы жылы жұқпалы аурулардың алдын алу және науқастарды емдеу мақсатында облыстық бюджеттен 115 мыңнан астам екпе сатып алынған. Аурудың асқынуы жылдан болғаннан кейін науқас тұмаудың дәл қай уақытта басталғанын нақты айта алмайды. Егер денеңіз 38-40 градустан жоғары болса, сонымен қатар тыныс алудың қиындауы, естен тану, геморрагиялық тері бөртпелерін байқап жатсаңыз, бірден дәрігерге көрініп, аурудың алдын алу керек дейді мамандар. Тұмауға қарсы вакциналар жасалып жатыр. Тұмау тиімділігі 97-98%. Егер де тұмауға қарсы вакциналған адамдар бұл аурумен ауырған жағдайдың өзінде жаңа айтылып кеткен 2-3% ол жеңіл түрде ауру өтуі мүмкін, және тез жазылады. Асқынған ауру түрлерін жұқтырып алу қаупі бар жандардың қатарына балалар, жүкті әйелдер, созылмалы аурулармен ауыратын адамдар және медицина қызметкерлері мен жұмысы халықпен тығыз байланыста болатын адамдардың барлығы кіреді. Айта кетейік, өңірде оларға мемлекет тарапынан тегін көмек көрсетіледі. Перизат Қуатқызы, Санат Аралбек, Жетшет Ньюс.